Қайырлы күн баршаңызға. Сіздерге бүгін кешкі асқа жеңіл тағам түрлерімен бөлісетін боламын. Ыстық тағамға көкөністер қосылған мясо по-тайски және пицца Цезарь, қасына сусын ретінде ананасовый сок дайындадым. Пиццаның дайындалу жолын төмендегі бөлімге ссылкасын қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Мясо по-тайски жасау үшін алдымен кез келген етті осылай ұзынша бөліктерге бөліп, майда қуырасыздар. Шым-шым тұз және лавровый лист салып, бетін жауып, өз суына бұқтырып қоямыз 5-10 минутқа. Көкөністерден пияз, қияр, сары бұрыш, жасыл және қызыл бұрыштарды видеода көрсетілгендей 4 бұрышты бөліктерге бөліп аласыздар. Етіміз өзінің суына бұқтырылғаннан кейін қосымша азырақ көз мөлшерімен су құйып және бұқтырасыздар 5 минут шамасында толық пісу үшін. Етіміз толықтай піскеннен кейін барып, көкөністерді кезекпен салып 2-3 минуттай қуырып аласыздар. Алдымен пиязды саламыз. Пиязды кішкене сарғайғанша қуырамыз. Одан кейін сары бұрышты саламыз. Көкөністерді қатты қуырып қажет емес. Ол кезде қатты қуырсақ жұмсақ болып қалады. Осылай кішкене ғана 1-2 минут шамасында қуырсаңыздар жеткілікті. Соңынан барып қиярды салыңыздар, өйткені қияр езіліп кетпес үшін салғаннан кейін ғана 1-2-3 рет қана араластыру қажет, қатты араластыруға болмайды. Тұз саламыз, жарты шай қасық, паприка қоссаңыздар болады дәміне қарай. Және бір тісше сарымсақты осындай үкіштен өткізіп саласыздар. Соңына қарай 2-3 қасық соевый соус қосасыздар. Егерде қатты сулы болған қаласаңыздар, азырақ 2-3 қасық су қосып жіберуге болады. Барынша су қоспаған жақсы, өйткені көкөністер өзінің суына бұқтырылып, дәмі керемет болады. Жанына гарнирге күріш дайындаймыз. Алдымен осындай қызып тұрған табаға азырақ сары майды салып, ерітіп аламыз. Оған жуылған таза күрішімізді салып, осы майға қуыратын боламыз. Күріштеріміз бір-біріне жабысып қалмай, шашылып тұру үшін осылай майда міндетті түрде қуырыңыздар. 3-4 минут шамасында қуырып болғаннан кейін көз мөлшерімен азырақ тұз саласыздар. Одан кейін таза суды құямыз. Күріш 1-2 сантиметр батып тұру керек. Бетін жауып, баяу отта 15-20 минут шамасында қалдырамыз. Бұқтырылып болғаннан кейін күрішіміз осылай бір-біріне жабыспай шашылып тұрады. Қалауларыңыз бойынша әртүрлі формаларға салып ұсынсаңыздар болады. Мен осылай пиалайға салып, осындай дөңгелек форма жасадым. Жанына дайын болған подливамызды құямыз. Бұл тағам кешкі асқа өте таптырмас, жеңіл тағам. Жанына ананасовый сок дайындаймыз. Алдымен осындай ананасты сыртын жақсылап ашимыз. Видеода көрсетілгендей әртүрлі бөліктерге бөліп, блендердің көмегімен езіп аламыз. Және салқын таза су қосасыздар. Азырақ 2-3 қасық қант. Бір келкі болғанша блендермен жақсылап араластырыңыздар. Дайын болғаннан кейін ситадан өткізсеңіздер болады, немесе осылай смузи ретінде ішсеңіздер жақсы. Қасына мұз қосуды ұмытпаңыз, дәмі ерекше болады. Менің рецептермен жасап көрсеңіз, міндетті түрде пікір қалдырып, бөлісе отырсаңыз.